си ғымірні, си халқыңны, си халқыңның дүниясын. Вақыт ағымына біребізді қаршы бара алмай. Шулай оқ язғаннан да ұзалған йоқ. Қой вақыт юлда шақта, ел фасылларын біз машина тәрезесіндіңіне қорап қалабысыман. Шынлықта да шулай. Әне, шешеклер шәліне оранған урман қырлары білен жей ортасы да жеткен. Әбіз юлда. Бик көп шақырымнар ұздық та Красноярский крайына барып та түштік. Тиз, тигул сөздегіне. Хайыр, онсы мүхім түгіл. Язмыштан ұзмыш юқ дейерге яратабыз. Шул язмышны қабыл етіп, өз шегілішлерін кіртіп яшаушы халқым бізні қабат юлға алып шып кетті. Красноярский крайында ең бірінші көзге ташланған әйбір ол қойы сұқланырлық урманнар. Біздің мақсатыбыз шушы яқларда орнашқан татар ауылларын барлау. Әуалар оз түгіл. 1920 йылларда Красноярск крайында 72 татар ауылы исәпләнгән. Оларның күбесе шушындай куе урманнар шылғанышында урнашқан болған. Гүммән, мындағы урманнар айырым иғтибарға лайық. Бигерәк тәмінә шушы ірбет ағашы. Ерақтан күз көркі болып отырушы әлігі ағашылар біздің үшін ят. Олар шушы яқларда ғына өсә шул. Инәлі болсалар да, бүдірәләніп отырған бұтақларын тұтып қарамеші болдыра алмадық. Әбіт оларның ылыслары юмшақ икән. Ғәжәп. Міне қойда өсе ол затлы әрбек шитләуге. Ә оларны жию вақытын ауылларының оқсақаллары белгілі икән. Бұ ілігіліктен келген йола. Әйінді оның кішіге болған файдасы хақында сөйләп тә тұрасы юқ. Урман тауышына құлақ салабыз. Ұзағырақ та сұқланырға бола. Жетмесе қызарып тұрған қойын желәкләрі ымсындыра. Желәк жемішлерге де байшыл бояқлар. Тек міне ұзын бұрыннар, шерки, урман біті кібік нәрселер бүттін рәхәтіні бұзада қоя. Оларға төзіп бола тұрған түгіл. Біздің үшін енді. Әміне мұнда яшаушылар ярақлаша біле. Бұл хақта соңарақ. Йолыбызны дәуам етебіз. Әр бұрылышта біздің ендейдір яңалық күті. Міне алдыбызда бірінші татар ауылы. Казанка. Есімі өк, онда яшаушыларының қойдан келіп орнашқанлары хақында сөйлейдір. Ауыл башыннан ұқ шиста қаралған зиратны көріп, милләттәшләребізге рәхмәтлі болдық. Нур балқытып отырушы іс кеткіш матур зауықлы мәшітләрі де уақыт ағымы шахиты. Шушы мәшіт 1910 йылына салынған. Міне бұл мәшітке 100 йыл уже бұл мәшіт болып салынған. Анан шул совет власы неткеш мәшітнің манарасын түшіргенлер и школ болып қалған болып. Мында школ балалар оқығаннар. Балалар оқығаннар қайдыр міне неше йыл ол школ ябылғаш тұрды бір 5-6 йыл. Буш тұрды. Аннан соң біздің мында спонсор Гараев бар алып, аны ясадылар мәчет, міне шушы халге кетірділер. Бізден соң да қалған буынларда да ол хизмет етсейді біздің ауылыбыздың халықларына. Мәшітте оқулар бара, ана тілі дәрісләрі де ұза. Ол ілігіліктен халықның тынышлығын да соқлаған, жиылып кеңешләшу орыны да болған. Милләттәшләребез мында килеп Татарстан белән дә хәбәрдар була ала. Қойшандыр бабалары, аталары башлаган изге гамәлләрне бүген инде балалары дәвам итә. Әтием килгән Татарстаннан, Черемшанский районнан, Төймәт авылыннан килгән, анарга 6 яш булган. Алар как переселенцы килгәннәр, значит. И менә бу мәчет итеп возложить иткән зданиедә минем әни ягымнан, әнинең атасы азаннар әйткән. Галия ханым мәчеттә укыта, үзенең 3 улы да намазда. Бұл мешіт, ол біздің ауылға нұр кіртті кібік, нұр шешіп тұра ол. Урманның саф хавасы, сый хөрмәтен кабул итеп, матурлыгына үз бизәкләрендә кертеп яшәүче халкыбызны яратып, кабат юлга кузгалабыз. Менә әлеге йортта кул остасы яши. Без аның эшләре белән урамнан гына танышып киттек. Чөнки барасы юлыбыз, очрашасы кешеләребез бик күп иде әле.
Белгілі бұл сәнғат әсерлері көңілімізде өз ізін қалдырды. Ишік алларында шаулап өскен гүлләрі де бұл ғайланың матур яшаулары хақында сөйлей. Әбіздің юлымызда бақша шешеклерін басудағылар алыштыра. Жәй, бұл көрінішке бүтән аңлатма жоқ. Құйы урманны ярып кем елға соға. Балықларға бой елғаның өз тарихы. Оның янында да тұптабаларға болдық. Ол өз елінде көп кіне ауылларыны тұйындырып тұрушы елға. Әққұйы урыны Енесей. Енесей дүниада ең гүзел һәм зор елғаларының бірсі. Ол Россияда суының көплігі бойынша біріншілерден болса, ұзынлығы бойынша 4-ші орында тұра. 4092 шақырымға созылған. 1598 елдан тарих бетлеріне тіркелген. Зор қуатлы елғалары құйы урманнары біләға жәпләндіре тұрған яқы Красноярский крайы. Белгілі табиғатның қырыслығы біләнді дон қазанған. Тек бізні ол шат ояз күннәрі жылы саф хауасы біле қоршылады. Алдығызда тағын бір тотар ауылы пайда болды. Қазір біз Красноярск крайы Пир районы ескеткіш мотор мінашушындай урман шылғанышында орнашқан 100 йыллық Салауха ауылында. Ауылға біз кеш қырын күту қайтқан вақытта келіп түштік. Маларының көбісінің мұйынына тағылған қыңғырау тауышлары бұл мезгіл рәсіміне тағын бір жанлылық кірді. Салауха ауылы білен бізні оның халқы таныштырды. Біздің ауыл Ишқан 1911 жылына. Біздің бабайлар келгендер Қазан яғынан, Волга елға бұйларынан. Ауылының есімі, Шулай дейділер енді аны бізге тоже бабайлар сілеген бойынша бұлған от, аның тісі бұлған саловой мастики деп. Аның қоядыр сілеу бойынша болотыға ботқан бұлған енді. Шул болотыда аның бошы қлоқларығына тарша етіп болған. Аның ұл вақытында есім бұлмаған әлі. Шынан әткенлер енді бірге ұйыштырып салауықы деп. Ауылының түзіліші зұр күш тәләп еті. Мұнда келген қалық башта оқ елға ярларына орнашып, тайғаны кесе башылай. Йұртлар жеткірелер, қырлар, басулар ясала. Нешік кіне болмасын, мол табиғат балаларын ұшықлай. Шул вақытларда солынған йұртлар әлі дәйсен. Ауыл 2 урам 4-40-тан тұра. Урамнары кейін 25 әр метр. Дүріс орын жетерлік бет. Ол янғыннан да соқлану шарасы. Әр үртқа тоқталардан сұқмақ солыңған. Шиста, ғоди, табиғи. Өзге көрініш. Үртларға келсек, енді айтқаны бізше олар бекнықлы, юан бүренелерден ішіленген. Татар халқына қос безеклерде ясалған. Міне шондай бір үрт янында ұзақ қарап тоқталарға болдық. Мұнда бір сай ойы. Әйбет, шулай стройттік, әтелер. Біз зұр үйіне біз сұңырақ стройттік, әтебілен екеуіне стройттік мұна үйіне. Полностью узорларын нелерін әті түшіріп бірәдірейім, кесәдірейім. Біздің негізі біз есен мұна қазір. Ол зұр күш бірі. Біз шыңа көрімінде жиылабызда, мұннан күш олабызда. Дәлші ұжы тұрышабыз нені тірге мұна, менім тағы бір бұрап қойта. Лесосибирскден қойтып түшілер. Олар өзләрі алты бала. Мұна шулай бек еш туған негізлеріне қойталар. Бір жиылғанда 20 ләп болабыз. Әті әнелеріне іске алабыз, дей Рафаэл. Біздің әнелерінің самы яратқан жырын сізге мұна жырлап көрсетмекші болабыз. Біз Красноярский крайы,
Салауық ауылында. Қунақшыл халқыбызның яшайышы біле танышып еребіз. Аминаевлар ғойласы 7 бала өстірген. Құжабеке балалары қайтуына ризық әзірлеу біле мәшғол. Бізді қошылдық. Біздің яқларда бік яратып, үш пішмақ пішіребіз. Қора жилектен, түрлі жилектлерден пішіреге бола. Мен бүгін сізге шушы қора жилектен үш пішмақ пішірем. Мен аны түші қамырдан пішірем. 4 көкей салдым. Ярты шықыр шекер салдым. Оны енді өлшеп тұрмадым. Оны анан 1 кило ярым, 2 кило бардыр. Тұз салдым. Олы қолақ біле ярты қолақ. Өсімдік майы салдым. Ярты стакан. Ойыған сүт салдым 1 литр. Ішілік үшін қора жилекнің шестартабыз да тәлінкеге салабыз шамалап. Оңа шекер құшабыз, бір қолақтай көп құшмысың енді. Оңнан қойын жилегі құштым, ярты шықыр. И бір қолаққына сүт үсті салып жібердім әзірек, емшағырақ болсын деді. Қора жилек бік пайдалы жилек. Біз аны жыл сайын жиябыз, бізден жирақ төгілгене тау бар. Бік матур жир, бік күңілді. Шында міне бізде жиябыз қора жилек, оны ұп қайтабыз, ұп қайтқаш міне. Түрлі шепішіребіз, варенесінде қойнатабыз, свежий күйдегін морозилікке тығабыз. Бік пайдалы жилек күзге де, нервыларға да, ош қазанына да, нәнелерге де ішілері кетсе шуны ошатабыз. Шылайтып, 7 бала үстірдім. Қора жилеклер, қойын жилеклер ошатып, ол қырындағына қойын жилеклері де. Бік пайдалы жилеклер, Сібірнің жилеклері, жилек жемішлері бік пайдалы. Шыңа көре сібіректарнық бұлалардыр енді. Міне жейдім, міне қазір қойын жилегі білен бірге құшылған қора жилекіні солабызда үш пішмақ жасыбыз. Шылайттырып. Қабызынды қолған үш пішмақларымызны. Бісмілі. Қол қысына. Міне пішкен қолайын олабыз қазір. Бір қолай. Пішіп те шықты олаға шықыр. Бүзілерін ішіп матур келген. Бісмілі. Міне қазір мойлейбіз. Соры май білен. Үсілерін мойлейбіз. Юмшап та кете, елтырап та кете. Шушы темлі, сауаплы, баллы, тотлы ризықлар білен, енді Құдайым, еларға тынышлық беріп, есенлік саулық беріп, бар шабызда дұз қына ешерге яссын. Нұрфиға ападан тезгіне ойырласы келмәді. Ол әлі бік ұста қолы да болып шықты. Оның иден жәймелерін көріп, есі біз кетті. Қойылардан ғына ойлап бітіре екен бұ бізәклеріні. Ол екіде ойламеше ұрманнан дейді. Ондағы шешеклер, түсілер әлілән енді матур сәңғат әсерлерін тудыра ала. Орманнан башқа біз көз алдына да кетері алмайбыз тұрмышына. Біз бек яратабыз. Міне қойбір келген кісі әйтті, қара орман ортасында отыралар деп кімгедір. Біз шоу орманда еріп өстет. Біз одашмадықта қойсы пішмағына барсанда білем, қойсы яққа барыға, тоныш оғашларыма қатлық бар. Біз анда өзіміз гене түгіл, епкешлеріміз білен барабыз, сүйлешеміз түрлі қызық нәрселер, сүйлешеміз нәрсе, еш уақытларына да іске алып алабыз, жырлап та алабыз сонда. Ой, қыш, ой, қыш, керілер жылым. Нұрфиға апаны тыңлап отырабыз, әміне бір ой баштан кетмей. Ешерге күш, мұңда бөлек етуші, шул орманда ұзын бұрынлардан нешік соқланалар екенсің. Олар жей бойы орманнан қойтмилар екен бет. Ол жилекні жияр үшін киініп, бік нағытып киініп, әзірленіп борабыз. Бітіплер киеміз. Міне қазір... Міне, сен мені шылай тіріп киіндіріп құрсат алайсың, міне нәрселер киініп шық кеткені өзіне. Міне бұл шул қатлік заш ешек кете бұл неден орман бітінінен де. Міне аның бітлігі бар. Міне шында кісесіне тұғылған, неймі? Міне мұзып кетеребіз, міне шушылай. Бір нәрсек деме орман бітті де болмай. Міне мен
Хазер пора жилек жиярға әзір. Бұлым әнәсі тұтарға тиеш. Бек тұн тұтасын қаншышы енді бұл. Анда аны бек көп жиеп болмай. Ол бек оғат, қазірлі жилек. Шықы бек тұнын тұтырып қойта алсаң, түйіліп кіне бек әйбәт енді. Міне Шулай Сібірінің өзгәліклері біле танышып жүргенде, солдат қайта деген ауазға сескеніп кетті. Бақсаң Нұрфиға апаның түпшігі армия сафларында болған екен. Міне бит, нендей көңілі мезгіл шақиты болдық бәс. Екінші күнні біздің саяхатыбіз яңа түліп өткен хайкел янында башланды. Ауылның ақсақалары мұнда ертәңгі намазына оқыдылар. Бұл бүгінгі намазыбыз біздің ішленді шушы ауылдан, шушы ауылға келіп, шушы қора ұрманға келіп, шушы ауылына аяққа бастырып, вафат болған мұсылман қардашыларымызға, шулайық шушы ауылдан сұғышқа кетіп, вафат болып қатқан мұсылман қардашыларымызға ертәңгі намазына оқыды. Оларға шушы намазларымыз, қылған ғамәлләріміз қабыл болып, ұрынлары жұмақта болсын. Бұл ауылда мәшет жоқ. Ну, қортылар әзмәз Құран мәжілісілеріне жылышалар, Құран оқилар, ауызалар үшін зұр рахмет. Салауық ауылы халқы Бүйік Ватан соғышында хәләк болғандарға бағышланған хайкәліне ашу тантанасына жиылды. Хайкәл болып болса жеңушілер, хайкәл болып болса батырлар. Батырлар екі топқыр үлмей, жерде алар, мүнгі болқырлар. Екі зор вақиға ауылға бек көп қонақларын жеді, хәм ирақларға ашырған балаларын қайтарды. Біріншісі хайкәл ашылу болса, екіншісі ауылға 100 ел. Қытлаулар, ұшырашулар, іске алулар барысы-барысы да болды бүгінні. Бек Ватан соғышы ветераны 90 яшлік ислам ағаны язмыш нұқсын аған әміне соғышқа кеткен күнін бүгінгі дәй қатырлей. 41-ші еліні 24-ші декабрьде суықта от білен Краснеярға шақты бардық. Мұнда мен Краснеярда бұшай деттілер, анан Зажорны да деттімдер, бары біләктік Украинеде. Ислам аға біле әңгәмәбізіне хайкәл янында дәуам еттік. Ол өзі білән ел сағына басқан туғанларын, дұстларын іске алды. Зарипов Салихян, үшітіл болып үшіләген еу. Ленинградта нәшәлінің ұштағы болып, шонда вафат болды ол. Зарипов Зәки, тоже 42-ші еліні вафат болды. Алар менің нелер, дұрытны братлар. Оңа мұнда язылған әр есім таныш. Бек Ватан соғышында қотнашып, есен қойтқанлардан да ол енді бір өзі. Бұл бек зұр үш. Бұл үш. Қайсы бірлері оның туғанларын ұнытып бітіргенлер ең. Мұна мұның фамилиясынан іздеп табалар ең. Ялар ұнытмасалар дұға да қылырға мұн. Алар қар дұға аларға бұдан бір нәрсе керек. Халқыбызға бик рахмат. Сұғыш вақытларында нендей ауыр тұрмышлар, значит, аштық вақытлардың салауықыны таратмеше, шешмеше, ешеген мұна ешлерге бик зор рахмат. Аларға шын етілігі, мұндан соң бізден соң айымы рахат ешесіндер, сұғышлар болмасын. Ислам Ауи соғыштан 1950-ші елінің қойта. Гүлбегі апайбілен ғайлі құрып 4 бала тәрбиелі өстірелер. Міне енді 60 елға яқын бірге ғымыр етелер. Бізні алар бек әйбетлеп өстірділер. Балаларыны тәрбиелеп, әбейлер білен өстік. Мұсылман діндерін соқылап, татар діндерін жиыны бізді балалар біле біз. Нелеріні, тілдеріні.
урнак алып үстердік. Әтейім орақы да ішмеді, темекі да тартмады. Әнейім премьер болды. Зейін тұрмышқа үйректі. Бік зұр рахмет аларға шушы ғымыр, бізге ғымыр берген үшін, шушы ғымырда, шушы дүнгенде, шушы ауылда ешеген үшін. Ауылда мен ашынды ішлі балалық әйлелер көп. Ең кем дегені 4 бала. Бүкінні бүтін ғойлелер де түгәрекленді десе келгіш болмаз. Туған негізлеріне қойтып, жан рәхәті алуға не жетті. Мен бек күткен ем бұл памятникні. Потому что бұл ауылдан кеткен 92 односельчанинлар кеткен соғышқа. Олар арасында үлділер соғышта. Мен бабай, самый старший, 48 яшы еңар. Мен абы, самый яшкім соғышта үлді, 19 яшы е. Мен көптен есептәйі аларға қойарға бірер памятник. Білмейм, қойда алар, йоталар, қойсы жерде йоталар. А қазір мұнда қойтқаш, мен бар ұрын қойда келіп, аларыны как бы көрірге енді. Вот шул яқтан, конечно, көңілді көтерілді. Бүтін туғанларына бар қойда келірге, қойда шешек саларға, қойда басып тұрырға енді әзірек. Бекватан соғышына Салауха ауылынан 92 кіші ел сапларға кеткен. Бүгінгі күнді міне шу қапқаларының әр бірсінде шушынды істәліклі тапталар тұра. Салауха ауылына 100 ел. Шушы жерге бала шақта келген, туып өскен апалар біле шыраштық біз. Он дистесін вақлаушы Сәлима апа ғымыры бойы ұқтушы болып үшіләген. Бүкіндерді ұқышыларынан келген тәбіреклеулерін алып қуана ол. Қойдағына ешемесін татар халқы өз езін ғырып ғадетлерін жырларын сақлап келген. Әлігі мұн бізіне қабат ұрман бойларын алып шығып кетті. Шын матур жерлерді яшы қалқы біз. Міне тоғын ғады гіне бір көрініш. Қыз бала шешеклер жия. Ғады тек сұқландырырға сәлетлі. Мұнда матурлық та, иқласлық та, софлық та сыйған. Міне шол ғадылікні көрі әбіліп яшы шол қалқым. Тоғын бір күн байышында біз оңа нәтижелер ясыйбыз. Юққа ұзмаған вақыт бізіне қабат йолларға шақыра. Изге ел болсын, исен сау қайтыңыз, қатерсіз, қауіпсіз. Екінші жылға дайын сөйлесіз. Сәлем айтыңыз, білгендерге, тұрағандарға. Бір қарта бейбе көмейтізім. Сау болыңыз. Сау болашабыз, әлбәтті қабат ұшырашу үшін. Рахмет сіңа халқым.